Құрметті көрермен, таң студияның төрінде сүйікті әншілеріңіз Жігер Ауыпбаев. Жігер, студиямызға қош келдің, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Масын шешсем болады. Болады. Құттасы. Бастамай тұрып, сіз келе салып, біздің студиямызға хабарласқан көрермен бар екен. Алдымен тілдесіп алайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Өзіңізді таныстыра кетсеңіз, есіміңіз, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Атым Жан Нұрислам Ұзынағаш. Жан Нұрислам. Менің балам ғой. Мәперіс. Бұл қалайсында дейді. Ал жарайды. Иә, сен хабарласқан еңбегің бар, сол себептен сұраққа жауап бер. Титаник фильмі. Сен енді білмеймін, көрген жоқ шығарсың ол киноны. Иә. Титаник фильмі қай жылы алғаш рет және қай күні көрсетілді? 1996 жыл. Сәл 96 емес. 1997. Тамаша. Қай күні? Айын айта ғойш. Мен жоқпын, кімнен сұрап алды екен? Енді қазір Google бар ғой енді. Тамаша, Нұрислам. Нұрислам? Ау. Күнің қай айда, қай айда? Күздің бір айы. Күздің соңғы айы қай ай? Тез. Нұрислам? Естіп тұрсың ба? Иә. Иә, күздің бірінші айы қыркүйек, екінші айы қазан. Содан кейін қай ай? Қараша. Тамаша. Нұрислам, иә, біз сені құттықтаймыз. Маман екеуіңе екі билет береміз. Киноға барып, жақсы көңіл көтеріп қайтыңдар. Жарай ма? Тамаша, жарайсың балам. Иә, хабарласып тұр. Міне, нағыз жанашыр мамасының бағдарламасын көреді. Иә. Тамаша. Хабарласып тұрған өзім де таң қалып тұрмын. Ал Жігер, енді әңгімемізді жалғастырайық, бастайық. Көргенімізге қуаныштымыз. Енді жақында «Қарындасыма» деген әніңіз жарыққа шықты. Әннің шығу тарихы қандай? Шынайы қарындасыңызға арнадыңыз ба? Менің естуімше, шынымен де қарындасыңыз ұзатылды, иә? Иә, біріншіден барша осы арнаны көріп отқан жандарға қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріңізге сәттілікке, берекеге толы болсын. Енді ол қарындасым осы шыққаны бір ары кетсе бір жарым екі апта болған шығар. Ол әнді мен бұдан бір жарым жыл бұрын шығарған болатынмын. Шығарып дайындап қойған болатынмын. Ол кезде енді қарындастарым сол ұзатылған кезде осыны айтамын. Жоқ, айтамын дедім, бірақ орындалған жоқ, ол тойда орындалған жоқ. Себебі енді анау болады ғой, бәрібір қарындасыңды ұзатып жатқан кезде көңілің толқу деген ол мүлдем бөлек нәрсе екен. Содан кейін тойда қой құрсын, бүкіл бәрінің көзі жылап тұра ма дедім да, сөйтіп ол әнді орындаған жоқ болатынмын. Бірақ бір жарым жылдай ұстап жүрдім, көрермендердің назарына осы бір жарым екі апта болды ұсынған. Тамаша, құтты болсын. Иә, енді бұл шығарманың әні өзіндікі. Әні өзімдікі, сөзі Саят Әбенов бауырымыздікі. Саят Әбенов. Енді жалпы өзің әнді жиі жазып тұрасың ба, және қоржыныңда қанша ән бар? Қоржынымда меломен тобынан бастап өзім сол кезде өзім репертуарыма жеке жазған әндерім бар. Қазіргі күнге дейін бәрін санағанда бас аяғы бір 40 шақты бар шығар. Енді арасында мектепте жүрген кезде өзімнің шығарған әндерім бар. Ана ғашықтық, махаббатпен, сезіммен шығарылған әндер. Композитормын деп есептемеймін өзімді, бірақ анау жүректегі бір өзінің бір ноталары болады, келіп қалған. Соларды әшейін шығарып, құрастырып, өзім орындаған жақсы көремін. Тамаша. Енді дәл қазір елдің аузында Жігер мен Жүсіп Ақшораев. Негізінен жобасын жарып жатыр, кәдімгі хит болып жатыр деген әңгімелерді естіп жатырмыз. Жалпы бұл жобаға екінші рет қатысып отырсыз. Неліктен екінші рет қатысуға келісім бердіңіз? Негізі қазір басқа мүлдем бір тарихи бір фильмге түсіп отырмын, сақал сол үшін. Содан бастайын шайымен басында. Қандай фильм? Оны да айта кетейік. Қасымхан. Қасымхан. Ұлы дала таңы. Кімнің рөлінде? Ақан Сатаевтың бастамасымен. Енді ол жерде Бұрындық ханның мен бас қолбасшысын, Бектас деген батырдың рөлін ойнаймыз. Сол фильмнің жаңа бір түсірілімі болып жатқан кезі қазақ фильмінде. Маған жаңа жобаның администрация группасы, Алтынбек Рахметов, бәрі хабарласқан екен. Бірақ енді мен оған жауап бере алмадым, себебі өзім ұялы телефоным өзімде болған жоқ. Түнгі сағат 12-1 кезінде алсам, 17-18 рет хабарласып бастапты маған. Қайтадан бір түнгі бір жарым болса да мейлі, бір қатты бір сондай бір тығыз мәселе, тығыз шаруашылар деп хабарлассам, осындай бізде егізілеп жобасында
Жүсіп ағамыздың, Жүсіп ағаны айтқан жоқ бірақ. Бір кісі кетіп қалды, соның орнына сізді шақырғымыз келеді дейді. Соң мен айтам, мен қатыстым ғой, жақын арада мен не істейсіздер ол? Қызық емес қой деп сөзім, жоқ, керісінше қызық болады дейді. Жұбыңыздың кім екенін білгіңіз келе ме дейді. Кім десем, Жүсіп Ақшора дейді. Мен Жүсіп ағамыздың атын естіген кезде бірден кәдімгі күлдім ше. Өйткені ана бірден Шаншардағы бүкіл образдары, жаңағы ойнаған рөлдерінің барлығы көз алдыма келе береді. Содан кейін оны Жүсіп ағаның атын естіп бір күлдім, одан кейін өзімді Жүсіп ағаның жанында тұрған кездегісін елестеттім де тағы бір рет. Екеуміз сай келмейміз ғой деймін да мүлдем. Сөйтсем жоқ, керісінше сай келесіздер, стандартқа сай емес дүниелер болады. Сол бір ерекшелік болды. Сол ерекшелік болды. Мен енді Жүсіп ағаны қатты жақсы көремін. Енді оны жақсы көрмейтін қазақ жоқ шығар. Сөйттім де бірден келістім, мақұл дедім, бір жақсы бір дүниелер жасауға. Одан кейін бір Жүсіп ағамызбен бір архивте де қалу бір үлкен бақыт қой. Сондықтан соған келістім. Табан астынан жобаға қосылған едік. Табандылық танытып қазір келіп, қазір тек бірінші орынға шығып жатырмыз әр апта сайын. Бірақ енді финалға жетеміз ғой дейміз. Я видеоларын қарасаң, осы ағамызбен, Жүсіп ағамызбен тәуекелге қатты ұнапты соңғы шыққандарыңыз. Енді сонымен ана кино не болып кетті? Иә, киноға оралса. Түсірілім болып жатыр. Алғашқы тәжірибем бе? Шақырту кімнен түсті? Шақырту сол қазақ фильмінің кастинг. Кәдімгі кастинг өттің? Кастингтен өттік, кастингтен өтіп сол алғашқы шақырылым үлкен осындай тарихи фильмдерге. Тамаша. Алғашқы бастамам деп айтсам болады шығар. Қандай әсердесің енді жалпы? Қазақстан. Әсер енді басында осы фильмге барған кезде үстіме киім берді ғой, батырдың киімдерін берді. Ауыр. Ауыр бір жағынан, одан кейін ана рухын көтеріп тұрады екен. Киімнің өзі бір рух сияқты. Отсаң одан сайын. Аттың үстінде мүлдем бөлек. Кәдімгі біреу шауып тастаған келеді. Өзім бір батыр болып кеткен. Жауға шауып кеткен келеді. Сондай болып. Бірақ енді шүкір осы күнге жеткізгеніне, көрсеткеніне Аллаға шүкір. Болып жатыр. Бірақ енді бәрі қалай болар екен, кино біткеннен кейін көреміз енді. Өзіме де бір қызық болып тұр сол тарихи фильмде қалай көрінем деген сияқты. Түсінікті. Енді тарихи драма туралы сөз қозғағаннан кейін әрине өзіміздің тәуелсіздік жайында айта кетпесек болмайды. Биыл 30 жыл мерейтой жалпы. Енді осы қазақ жастарының өкілі ретінде айтшы, тәуелсіздік сөзі сен үшін қандай ұғым? Тәуелсіздік жалпы енді тәуелсіздікке қарама-қарсы сөз тәуелділік. Осы тәуелділікті әшейін бүйтіп алып қарайтын болсақ, сонда жауабын табамыз. Тәуелділік деген өзге басқа бір мемлекетке Алланың бетін арқысын біз тәуелді болғанымызда деймін да. Дәл осылай отыру, емін-еркін жүру, емін-еркін той жасап, не болмаса бір жаңағы өзіміздің ойымыздағы дүниелерді емін-еркін істей алу, туған туысқандармен емін-еркін жолығу, басқа қалаларға, басқа мемлекеттерге қыдырып шығу сияқты адам өз еркімен жасай алатын дүниелердің барлығы бізге арман болушы еді. Бірақ жаратқан енді ондайды бізге қаламады, бізге осындай тыныш заманды қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заманды қалады. Сондықтан да мен тәуелсіздікті өзім осылай түсінемін. Бұл енді бұл жаратқанның біздің қазақтың маңдайына берген ең үлкен бағы ғой, ең үлкен қазынасы. Ешкімнің қолы жете бермейтін қаншама мемлекеттер бар, осы тәуелсіздікті аңсап жүрген қаншама жандар бар басқа мемлекеттерде. Соларға қарап та кейде шүкіршілік етуіміз керек. Енді мінекей 30 жыл толып жатыр, 30 дегенің орда бұзар жас, былай қарап тұрсаңыздар. Аллаға шүкір осы таңда қазір еліміз қаншалықты дәрежеге жетіп жатыр, қандай деңгейге жетіп жатыр. Сондықтан да осы тәуелсіздігіміз ақыретке дейін мәңгі созыла берсін, және де біздің осы көктуіміз ақыретке дейін желбірей берсін деп тілеймін. Ал енді адамның тәуелсіздігі, өзінің тәуелсіздігі болады ғой енді. Ол мүлдем бөлек нәрсе. Кейбіреу болады ғой, мен тәуелсізмін, өзімнің ойымдағы дүниені өз еркіммен жасай беремін деген сияқты. Ал ол адамның жеке басына ол келмейді да. Себебі шариғи шеңбер бар бізде деген сияқты. Адамдық өзінің, адамның жаңағы орындайтын құқықтар, міндеттер бар, одан да шығып кетпеу керек деген сияқты. Ұстанымдар бар. Ұстанымдар бар адам. Өзім осылай түсінемін. Түсінікті. Енді Жігер, сізбен бір керемет ойын дайындаған едік, бірақ дәл қазір жарнаманы беріп алайық, одан кейін жалғастырамыз. Таң студия бағдарламасының бүгінгі қонағы әнші Жігер Ауыпбаев. Сұхбатымызды әрі жалғастырамыз. Ойын деп айтып жатырық. Бірақ ойынның алдында кішкене шымырландырып алайық, жаттықтырып алайық. Дайындап, қыздырып. Сұрақ қоямыз, сен тез жауап беруің керексің. Жігер, дайынсың ба? Жігер Ауыпбаевтың өнердегі
көмірі кім? Boyz II Men. Boyz II Men. Тамаша, егер мүмкіндік берілсе, әлемге танымал қай әншімен дуэт жазар едің? Boyz II Men мен дейсің. Стив Уандер. Бірыңғай фирмачтар. Шоу бизнесте не маңызды, талант па, әлде таныс па? Талант. Маңыздысы. Себебі таныс, талантың болса, ол қай жерде болса да бағалысы құрметтісің. Дұрыс айтасыз, келесі. Сені алға жетелейтін мотивация не? Тамшы тама берсе тас жарады, тамшы ауырлығымен емес, тұрақтылығымен тас жарады. Арманыңа тұрақты болды. Бәрекелді. Айын спорттың қай түрін айты? Футбол ма, әлде бокс па? Екеуі де. Бірақ біреуін ғана таңдау керек па? Бокс. Бокс? Бокс. Әннің сөзіне мән бересің бе, әлде әніне ме? Екеуіне де мән берем. Біреуін айтыңыз. Кезде ғана жақсы дүние шығады. Енді сөз ғой бәрі бірінші. Мағынасы. Сөздік мағынасы керемет болды. Жігер Ауыпбаев тыңдайтын үш қазақстандық әншіні атап өтсе. Үш қазақстандық әнші. Батырхан Шүкенов, марқұм ағамыз. Жанар Дұғауова. Жанар Дұғауова. Мейрамбек Беспаев деп айтамын. Мейрамбек Беспаев. Тамаша. Мейрамбекті тыңдамайтын әнші жоқ, адам жоқ. Иә. Олай болса, иә, жақсы, керемет-керемет жауаптар болды. Дәл қазір сен алдында, иә, біздің карточкалар тұр. Осы карточкада сөз жазылған. Сен ол сөздің өзін айта алмайсың. Жалпы синоніммен соған қатысты, осы сөзге қатысты заттарды айтып, бізге түсіндіруім керексің. Ассоциацияларын. Ассоциациясын айтып, бізге жасыру керексіз, ал біз оны табамыз. Иә. Бұл жерде перзат көп табамы әлде, мен табамы ба, қазір соны анықтайтын боламын. Және сенің актерлық шеберлігің ғой былай қарасаң. Қаншалықты адамға жақсы түсіндіре аласың? Болмаса іс қимылмен көрсетсең де болады. Дайын болсаң кеттік. Түсінікті ме? Ойын түсінікті ме? Түсінікті ғой. Так, так, так. Ең жеңілінен таңдайын деп ойлады. Алды. Көріп отырған жоқсың ба сен? Мына жақта. Мен көріп тұрған жоқпын. Кет басы. Бұл сөздердің мен тура мағынасын айттым. Айта алмайсың, тек қатысты сол, күнделікті синонимдары, ассоциациясы. Мысалы, қасық болса, тамақ немен жейсің деген сияқты ғой енді. Иә, иә, иә. Қиын сөз сияқты ғой. Күрсінгеніне қарағанда. Иә. Біз дайын отырмыз. Болмаса, іс қимылмен көрсетсең болады, ол не істейді? Жоқ, қазір. Тым ойланып отырсын. Мен негізі бұл ойында мастермін. Бірақ сөз бір әріп айтсын. Атанамыз. Иә. Білім, ақыл. Ет сенікі, сүйегі менікі деп берген жер. Мұғалім, ұстаз. Мұғалім, ұстаз. Мектеп. Мектеп. Ей! 1-0. Мен таптым. 2. Талтаңда да талтаңда. Ақшам болса қалтаңда. Ақша. Мен айттым, мен толғым айттым. Ақша деп. Жарайды, бірде бір. Бірде бір. Ол түс көрген кезде бір сәтке дем алады. Бір сәтке демалап, өкпе, жоқ? Мұрын. Мұрын. Түскірген кезде бір сәтке демалады. Бір сәтке демалады. Не ол? Дем ғой, дем. Үш, үш. Қай жер? Антисептик. Жоқ, жоқ. Түскіргенде бір сәтке демалады. Бір сәтке демалады, жүрек. Жүрек. Ей! Дәл таптым. Негізі, иә. Жігер дұрыс айтып отыр. Исламда бар ондай, иә. Иә. Астарлап кәдімгі жасырады екен, иә. 2-1 мен ұтып отырмын. Арман орындалған жер. Арман орындалған жер. Мекке? Жоқ, арман. Армандарыңыз орындалған жер, яғни ері болмаса. Иә. Қиял, ой. Иә. Кішкентай күннен бастап армандадыңыздар, бірақ соған қай жаққа барып жеттіңіздер? Болашақ арман. Қай жер, қай қалаға барып жеттіңіздер деп айтайын. Қай қала сіздерге армандарыңызға жеткізді? Қазір дұрыс-дұрыс жақсы әдемі жасырып отыр. Яғни армандарыңызды армандарыңызға қол жеткізген қала. Қала? Алматы. Қиын жасырады екен, дұрыс. Дұрыс, күшті, әдемі екен. Ең соңғы. Дұрыс айттым ба? Тағы бір сөз қалды ғой. Бар ма? Жоқ, маған төртеуі берді. Болды ғой. Онда үште бір. Үште бір, Ферзат, ренжіме. Мен айттым ғой, мен мастермін. Құтты болсын жеңісің. Иә, рахмет, жігер, өте әдемі жасырдың. Қаншалықты. Енді еркектер бір-бірін түсінеді ғой. Жай сөз болса да керемет әдемі түсіндірді. Жігер, олай болса дәл қазір біздің көрермендерімізге бір жаңғысы тілегің болса. Иә, барша
Kazak eline tilerimiz. Bugün künden bastayık, bugün künimiz sätti bolsun. Jäne de mınau basımızga kelip atkan mınau sınaktan sürünbey ar kaysınız. Aman sau ötüp, tınısımızdı kenge alıp, kenginen alıp, bir emin erkin jüretin kezge bärimiz jete berek. Osı Almaty arnasının barşa ujumuna çıkarmasını tapsıra tilemin. Jäne de tek kana alğa karay basa berimizdir. Şın jürekten jiger alıp bay. Rahmet, rahmet, omi aytqan kelsin, ya. Sizge de şarmaşılıq tabıs tilemiz, sağlığınız mıqtı bolsın, balaq çağanız aman bolsın deyimiz. Jäne bizdin studiyamızğa kelip osında bir keremet suhbat tüzgen köp-köp rahmet. Türümde tek qana sattılık tilemiz, egizle bizde tek qana jeñiske jet. Köp rahmet.